Салеметсізбе, құрметті көрермендер. Біз бүгін шетел әдебиетінің рубрикасын ары қарай жалғастырамыз. ЧАРЛЗ ДИККЕНСтің ОЛИВЕР ТВИСТінің 3-ші чаптасы 3-ші бөлігіне келіп жеттік. Сонымен бастайық. 4 weeks after committing the crime of asking for more, Oliver remained a prisoner in the dark and lonely room to which he had been sent by the board as a punishment. Қосымша тамақ сұраймын деп қылмыскер болған Оливер Твистті бірнеше апта бойына басқарушылар жаза ретінде бекітіп берген қараңғы бөлмеге жалғыз өзін тұтқын болып жатты. But he let it not be supposed by the enemies of the system that Oliver, while a prisoner, was denied the benefit of exercise or the pleasure of society. Бірақ жүйеге қарсылардың өздерінің ойларына кіріп шықпайтыны Оливер тұтқын бола тұра қалай ол спортпен айналысып қоғамда рахат ала алады. As for exercise, it was nice cold weather and he had allowed to wash himself every morning under the pump in a stone yard in the presence of Mr. Bumble, who prevented his catching cold by the repeated use of a stick. Мысал ретінде, ауа райы әдемі суық болып тұрғанда, таңертең оған суық тиюдің алдын таяқпен ұру арқылы алып отырған мистер Бамблдың қатысуымен оған таңертең шлангының астында тасты есіктің алдында жуынуға рұқсат берілді. As for society, he was carried every other day into the hall where the boys dined, and there he was publicly beaten as a warning and example. Ал қоғамға келетін болсақ, оны күн ара балалар тамақ ішіп отырған жерге алып барып, елдің алдында мысал болсын және ескерту болсын деп ұрып соғатын. It happened one morning that Mr. Gumfield, a chimney sweep, was on his way down the high street, wondering how to pay the rent he owed to his landlord. Бұл оқиға таңертең болған еді. Мистер Гамфилд, мұржа тазалаушы, хай-стритпен жолда келе жатып, өзінің жалға алып отырған үйін қалай төлесем екен деп ойлап келе жатты. Passing the workhouse, his eyes fell on the notice on the gate. Workhouse'тың жанынан өтіп бара жатып, дарбазадағы жазылып тұрған тақташаны көрді. He walked closer to read it. Оны оқу үшін жақындады. One of the gentlemen on the board was standing at the gate. Меңгерушілердің құрамындағы бір кісі сол дарбазаның жанында тұрған болатын. The chimney sweep, observing him, told him that he wanted an apprentice and was ready to take the boy forward. Мұржа тазалаушы оған бажырая қарады да, оған сыйақыны алғысы келетінін және баланы өзімен бірге алып кететінін айтты. The gentleman ordered him to walk in and took him to Mr. Limkins. Бұл кісі оған ішке кіріңіз деп айтты да, оны мистер Лимкинсқа алып барды. Arrangements were made. Келісім жасалды. Mr. Bumble was at once instructed that Oliver Twist and the papers for his apprenticeship were to be taken before the magistrate for approval that very afternoon. Mr. Bumble тез арада Оливер Твистпен оның тиісті құжаттарының барлығын магистрдің алдына алып барып, түстен кейін алып кететіндей қылып дайындады. On his way to the magistrate, Mr. Bumble introduced Oliver that all they would have to do would be to look very happy and say, when the gentleman asked him if he wanted to be apprenticed, that he would like it very much indeed.
Магистрдің алдына бара жатқанда мистер Бамбл Оливердің ол өзінің бақытты көрсетіп, және одан бұл кісімен барасың ба деп сұраған кезде, шынында да соны қалайтыныңды айтасың деп құлағына құйып келе жатты. Eventually they arrived at the office and appeared before their magistrate, an old gentleman with a pair of eyeglasses. Сонымен олар офистің алдына келді де көзілдірік тағып алған, егде тартқан соттың алдына кіргізді. This is the boy, sir, said Mr. Bumble. Both the magistrate, my dear. Мына бала ғой, сэр, деді мистер Бамбл. Соттың алдына ел, қымбаттым, деді. Oliver made his best, though. Оливер шамасы келгенін жасады. Well, said the old gentleman, I suppose he's fond of sweeping chimneys. Жақсы, деді егделеу келген кісі. Сен мұржа тазалаушыны қалап тұрсың ба? He's very fond of it, sir, replied Bumble, giving Oliver a sweetening look. Ол шындығында оны жақсы көреді, деп жауап берді Бамбл. Оливерге қаһарлы көзімен бір қарап өтіп. And this man, that's to be his master. You, sir, you treat him well and feed him and do all that sort of thing, will you? Said the old gentleman. Мына адам енді сенің қожайының болады. Ер, оған жақсы қарап, тамақтандырып, басқа да қажеттіліктерінің бәрін өтейсіз ғой, солай ма? Деді судья. When I say I will, I mean I will, replied Mr. Gamfield roughly. Мен айтсам, істеймін, деп жауап берді мистер Гамфилд қаһарлы түрде. You're a rough speaker, my friend, but you look an honest, open-hearted man, said the old gentleman, turning his eyeglasses in the direction of Gamfield, on whose face cruelty was clearly stamped. Сіз қатал сөйлейді екенсіз, достым. Бірақ соған қарамастан шынайы, ақжарқын, жүрегі ашық кісі секілдісіз, деп жауап берді судья. Көзілдірігімен Гамфилдтың жағына қарап. Оның жүзінде қанішерлік жауыздық бар еді. But the magistrate was half blind, so he couldn't reasonably be expected to see what other people saw. Бірақ судьяның бір көзі көрмейтін, сол себепті де басқалар көріп тұрған оның жүзіндегі жағдайды ол байқай алмады. The magistrate fixed his eyeglasses more firmly on his nose and began to look about him for the import. Сот мырза өзінің очкиін мұрнына тақай түсіп, қаламын іздей бастады. It was a critical moment in Oliver's future. Бұл Оливердің тағдырының шешуші сәті болатын. If the input had been where the old gentleman thought it was, he would have been led away at once. Егер де сол қалам бұл кісінің іздеген жерінде болғанда, оны бірден алып кететін еді. But as it happened to be immediately under his nose, he looked all over his desk for it without finding it, and chancing in the course of his search to look straight ahead of him, his eyes met the pale and frightened face of Oliver Twist, who was staring at the cruel face of his future master with a mixture of horror and fear. Бұл оқиға мұрнының астында өтіп жатты. Ол столын төңкеріп ары да бері де қарады, бірақ таба алмады. Оның іздеу бағыты өзгеріп, басын көтеріп қалғанда, оның көздері Оливер Твисттің көздерімен тұспа-тұс келіп қалды. Оның ағарып кеткен қорқынышты жүзін көрді. Оның көздері жауыз адамның өзінің болашақ иесінің жүзіне қорқынышпен, қобалжумен қарап тұрғанын байқады. The old gentleman stopped, laid down his pen and looked from Oliver to Mr. Bumble. Бұл егде тартқан кісі тоқтады да, қаламын түсіріп, Оливерден кейін мистер Бамблға қарады. My boy, said the old gentleman, leaning over the desk, you look pale and alarmed. Балам, деді судья,
кәрі кісі арқасын орындыққа беріп: сен бір нәрседен қорқып тұрған секілдісің. What is the matter? Не болып қалды? Stand a little way from him, Mr. Bumble. Mr. Bumble, кішкене ары қарай тұрыңызшы. Now, boy, tell us, what's the matter? Don't be afraid. Ал енді, айта бер. Ештемеден қорықпа. Не болғанын айта бер. Oliver fell on his knees and, joining his hands together, begged the magistrate to order him back to the dark room, beat him, kill him if he liked, rather than send him away with that awful man. Оливер тізерлеп отыра кетті да, қолдарын бір-біріне біріктіріп, сот мырзаға жалына бастады. Оны қайтадан қараңғы бөлмеге апарып, ұрсыншы, өлтірсінші, егер қаласа. Бірақ мына қорқынышты жаман адаммен жібермесінші деп өтініш айтты. Well, said Mr. Bumble, raising his hands and eyes. Міне, деді мистер Бамбл, қолдарымен көздерін көтеріп. Well, of all the ungrateful orphans that I have ever seen, you are one of the most shameless. Жақсы, өмірімде көрген жақсылықты білмейтін жетімдердің ішінде ең сорақысы сенсің. Hold your tongue, said the magistrate. Тарт тіліңді, деді сот мырза. I refuse to sign these papers. Мен қағаздарға қол қоюдан бас тартамын. He pushed the document aside as he spoke. Документтерді өзі айтқандай бұрышқа итеріп қойды. Take the boy back to the workhouse and treat him kindly. Оны workhouse-қа қайтадан апарып, оған жақсы қараңдар. He seems to need it. Ол оған мұқтаж. Next morning, the public were again informed that £5 would be paid to anybody who would take possession of Oliver Twist. Келесі күні, кім Оливер Твистті өзінің иелігіне алатын болса, оған 5 фунт төленеді деген ақпарат ертеңіне қоғамға қайта жарияланды. Міне, үшінші чапта аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Менімен бірге шетел әдебиетін оқып, қызықты оқиғаларға қана беріңіздер. Сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеода жүздескенше деймін. Сау болыңыздар.